2004 жылы Алматыда Серік Әжіғалиевтің «Архитектура Кочевников. Феномен истории и культуры Евразии» атты кітабы жарық көрді. Басылым Арал Каспий мемориалды кешеніне арналған. Бұл еңбекте біздің заманымызға дейінгі 2000 жылдықта тұрғызылған ескерткіштер мен жүздеген кешендер қарастырылған. Автор тарихи мәні зор объектілерді сипаттаған. Он жыл бұрын Батыс Қазақстан облысы Бөрлі ауданының Аблавка ауылы маңындағы қорғандардан біздің дәуірімізге дейінгі 3-4 ғасырға жататын археологиялық олжалар табылды. Атап айтсақ, қыш құмыралар, әйелдердің әшекей бұйымдары, моншақ, алтын жүзек, қола айналар сияқты керамикалық бұйымдар. Зерттеу барысында анықталған басты ерекшелік катакомбалық үлгідегі жерлеу үрдісі пайдаланылған. 1976 жылы «Тағдыр тәлкегі» немесе «Женгіл буыңыз бен» комедиясы екранға шықты. Фильмдегі басты рөлдерді Андрей Мягков, Барбара Брыльска мен Юрий Яковлев сомдады. Содан бергі 40 жыл ішінде комедияға бірнеше әуесқой пародия түсіріліп, фильм кейіпкерлерінің сөздері халық арасына тарап, қанатты сөздерге айналды. Бұл картина Эмиль Брагинский мен Эльдар Рязановтың «Женгіл буыңыз бен» немесе «Жаңа жылдың бір түн» атты пьесасының желісімен түсірілген. 2007 жылы Алматыдағы Достық үйінде Александр Сергеевич Пушкин ескерткішінің алдында Пушкин және Снегин оқулары өтті. Құрметті қонақтардың арасында жазушы Дмитрий Снегиннің ұлы, медицина ғылымының докторы Дмитрий Поцелуев болды. Дмитрий Федорович Снегин «Простор» журналының бас редакторы, сатиралық «Ара» журналы редакторының орынбасары, жазушылар одағының хатшысы, Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің депутаты қызметтерін атқарған. 1920 жылы әскери ұшқыш, авиация генерал-лейтенанты, кеңес одағының екі мәрте батыры, КСРО-ның еңбек сіңірген әскери ұшқышы Леонид Беда дүниеге келді. Қостанай облысының Ұзынкөл ауылында туған. Сталинград шайқасындағы ерлігі үшін Қызыл жұлдыз орденімен марапатталады. Ол 214 рет жауынгерлік тапсырма алған. Оның 154-інде ұшақтарға өзі жетекшілік еткен.